Ассалому алейкум, құрметті көрермен, хабарда әдеттегідей баспанаға бағыт бағдарламасы, оның жүргізушісі мен Дәулет Мұқаев. Бүгінгі күні бағдарламаны жағымды жаңалықтардың бірімен бастасақ, кеше ғана президент Қасым-Жомарт Тоқаев баспана мәселесін шешу үшін зейнетақы жарналарын пайдалану жөніндегі бастамаға тоқталды. Мемлекет басшысы бұл жағдай баспана нарығында бағаның өсуіне себеп болмау үшін шаралар қабылдауды тапсырды. Сонымен қатар үкіметке биылғы қараша айына дейін жер кодексіне түзетулер енгізілді. Қамтамасыз етуді де айтты, баса назарда айтты, және баспаналы болуға асыққан жандар үшін тағы да бір сүйінші хабарымыз бар. Отбасы банкі, яғни тұрғын үй құрылыс жинақ банкінде жақында жуырда әйелдер ипотекасы басталатынын айтқым келеді. Бағдарламаға қатысу талаптары мен құжаттар тізімін білгіңіз келсе, біздің алдағы бағдарламамызды өткізіп алмаңыздар. Жағымды жаңалықтармен басталған бұл жыл табысты болады деген сеніммен бүгінгі бағдарламаны бастайық. Денсаулығыңыз нашарлап, жұмыстан шығып қалсаңыз, ай сайын төлейтін несиені өтей алмай қалуыңыз мүмкін. Мұндай жағдайда несиенің төлем уақытын өзгеріп, немесе шегеруін болатынын білесіз бе? Ол үшін не істеу керек? Бүгінгі баспанаға бағыт бөлімінде осы сауалдың жауабын анықтаймыз. Ал халықтан сауал бөлімінде әлеуметтік қызметкердің көмегіне қай уақытта жүгіне аламыз, оның негізгі міндеттері қандай деген көрермендерімен келген сұрақтарына жауап береміз. Ендеше алдағы жарты сағатта бізбен бірге болыңыздар. Осы орайда қандай да бір сұрақтарыңыз бен пікірлеріңіз болса, тікелей эфир телефондары, яғни желіміз ашық, 75-76-30, 75-76-56 нөміріне хабарласыңыздар. Нұрсұлтан қаласының коды 71-72. Сондай ақ Инстаграм әлеуметтік желісіндегі баспанаға бағыт парақшасына хабарлама жіберсеңіздер де болады. Немесе 8-747-577-76-30 WhatsApp нөмірімізде тәулік бойы жұмыс істеп тұрған ескерткім келеді. Біз бағдарламамызды бастаймыз. Түрлі себеппен төлей алмай қалған жағдайлар жиі кездеседі. Әрине, бүгінге дейін қарызын төлемей жүргендер қанша болса, олардың себептері де өте көп. Бірі жұмыссыз, екіншісінің денсаулығы сыр берген, енді бірі келісім шартта көрсеткен ұялы телефон нөмірін лақтырып тастап, жалған мекенжай туралы мәлімет беріп қашып жүреді екен. Кез келген қарыз қайтарылуы тиіс. Бұл заңдылық. Қарызды барлық уақытылы әрі төлеп, толық төлеп отыруға да талпынады. Дегенмен кейде аяқ астынан жұмыстан шығып, немесе басқа да себептермен табыстан айырылып қалатын жағдайлар кездеседі. Мәселен, кешегі жер жүзін жайлаған пандемияға байланысты жарияланған карантин кезінде көптеген тұтынушылар несиелік берешегін өтей алмай төлемдеріне шегерім алды. Бүгінгі бағдарламамызда егер несиені әлдебір себептермен төлей алмай қалған жағдайда не істеу керек деген сұрақтарға сізбен біз болып жауап беруге тырысамыз. Осы орайда бағдарлама редакторлары тұрғындар арасында несиені уақытылы төлейсіз бе деп, несиелік берешегіңіз болып оны өтеу барысында қандай да қиындықтарға тап болдыңыздар деген сауалнама жүргізген екен. Нәтижесін бірге көрейік. Кредиттен просрочка алған кездеріңіз болды ма? Жоқ, жоқ, ондай болмады. 5 жыл іздеді, 5 жыл төленбеген кредит. Сол 5-ші жылы іздеп тапты. 5 жыл просрочка алған? Иә, 5 жыл просрочка. Мені, короче, жұмыстан келді, қолхат алдырды ғой соттан. Суд исполнительдер келді. Адамдардың өздерінің қиын жағдайы болғанда үстінен еще пайыз қосылып жатса, ол деген дұрыс емес деп ойлаймын. Ол жағын білмедім, өзімде просрочка болған емес. Коллекторларға береді. Я уведомление жасайды обязательно, что идет просрочка и кредитный историяның несі бұзылады деп. Черный списокқа кірмеу үшін стараймыз өзіміз төлеуге, уақытымен неге асырмауға күнін жеткізбей төлеп, нетіп отырамыз, сразу зарплатасымен барып төлей қоямыз. Пене сөйседі ғой ол. Ақша таба алмасаңыз, тағы несие алуға банкке жүгірмеген абзал. Одан әрі қарызға белшеңізден батуыңыз мүмкін. Қазақстан Республикасы құқықтық нормаларына, сот практикасына және заңгерлік кеңестерге сүйене отырып, тұтынушылық несие немесе ипотека төлеуде қиын жағдайға тап болғанда қыспақтан шығаратын нұсқаулықтар бар. Ең алдымен несие төленбеген жағдайда қандай да бір келеңсіздіктерге тап болдыңыз, соған тоқталайық. Естен шығармаңыз, заңмен рәсімделген құжатқа заң алдында жауап берді.
берес. Біріншіден несие тарихыңыз бүлінеді. Сол күннен бастап қара тізімге еніп, сіздің нашар клиент екеніңіз туралы ақпарат барлық банкке жетеді. Яғни база жүйе бір дегеніміз деп ұғу керекпіз. Екіншіден несие кепілдікпен болса, сот арқылы немесе сотқа дейін ақ кепілзатыңыз сатылады. Несиеңіз кепілдіксіз болса, сот арқылы банктердегі есеп шотыңыз жабылады. Есеп шоттарыңызға мысалы жалақы картаңызға түсетін барлық сома бірден сіздің банк алдындағы қарызыңызды жабуға кетеді. Үшіншіден қарыз алушы шетелге шыға алмайды. Шетелге шығар алдында міндетті түрде сіз онлайн adlet.gov.kz сайт арқылы да берешектің бар жоғын анықтай аласыз. Сонымен қатар осы берешекті сіздер EGOV Mobile қосымшасы арқылы да тегін қарауыңызға болады. Айтпақшы, несие рәсімдеу кезінде қасыңызда қосалқы борышкер, яғни біз сазайомшик деп үйреніп қалғанбыз, борышкер болса, ол да банк алдында сіз сияқты міндеттем алады деген сөз. Яғни несияларды сізге кепіл болған азаматта қиын жағдайға тап болуы мүмкін. Несиені қайтаруға белгілі бір себептері болса, бірінші кезекте банкке хабарласу керексіз. Өсімпұл мен айыппұл сотқа шақыртуды күтпей-ақ банкке өзіңіз барыңыз. Олардан қорқудың қажеті жоқ. Олардың форс-мажорлық жағдайда жасайтын ұсыныстары міндетті түрде болады. Банкке келіп төлем қабілетіңіз аяқ асты нашарлаған дәлелдеудің арқасында екі жаққа да қолайлы нәтижеге қол жеткізуге болады. Ең болмағанда несие тарихыңызды дұрыс сақтап қала аласыз. Несие алушылардың жағдайын жеңілдетудің бірнеше амалы бар. Төлемді кейінге қалдыру, қайта құрылымдау, қайта қаржыландыру болып табылады. Тұтынушы қызметтерді ұсыну үшін комиссиялармен басқа да төлемдерді жоюды, айыппұл санкцияларының мөлшерін қайта қарауды, проценттік мөлшерлемелерді, төлемдерді азайтуды талап ете алады. Мұндай қиын жағдайда өтеу кестесінде қайта қарауға болады. Яғни график погашения деп жатамыз. Соны да жаңаша сіздің ыңғайыңызға қарайда банк сол мәселені шешіп береді. Сонымен қатар тағы да осы бір мәселені шешудің бірнеше тәсілі де болуы мүмкін. Дер кезінде банкке хабарлассаңыз, мәселені ушықтырмай шеше алатыныңызға тағы да еске салғым келеді. Мысалы, сізге қолайлы болатындай уақытша демалыс беруі мүмкін. Бұл кезеңде сіз тек проценттерді ғана төлейсіз. Бұл айтарлықтай салыстырмалы түрде аз сома, бірақ негізгі қарыз сол қалпы қалатынын ескерткім келеді. Сондай-ақ банк несиенің төлем мерзімін ұзартуды ұсынуы да мүмкін. Мұндай жағдайда ай сайынғы төлем азайтылып, жаңа төлем кестесі беріледі. Құрметті көрермен, бұл тақырыпты одан әрі жалғастыру үшін біздің студиямызға аздаған уақытта заңгер қосылады. Оғанға дейін мен сіздерге мынау қара тізім деп жатамыз ғой. Былай қарасақ, мен үнемі айтам, біздің бағдарлама басталған кезде көрермендеріміздің қолында түртіп аларлық қалам, қарандаш, дәптер, қағаз болса екен деймін. Бізде көптеген ауыз екі тілде енді біз не істейміз, қара тізім деп жатамыз. Шын мәнінде заң аясында ешқандай қандай да бір қара тізім деген ұғым жоқ. Біз осыны аламызда, ойбай, мен черный списокке кіріп кеткенмін, банк бұдан былай өмірім қиындады деп, шынымен де біз банктерден қашып, қашқақтап жүре береміз. Ал егер де жаңа айтқанымдай, егер сізде қандай да бір қиын жағдай тап болса, банктен қашудың қажеті жоқ. Барыңызда жазыңыз, өзіңіздің жаңағындай қиын сәтке тап болғаныңызды ол банктің алдында дәлелдей алсаңыз, банк сізге міндетті түрде көмектеседі. Әрине, сіздің қарызыңызды жауап бермесе де, сіздің жағдайыңызға ыңғайланып, жаңа кесте ұсынады. Сонымен қатар, сіз өзіңіздің қара тізімде барсыз ба, жоқсыз ба, немесе қандай да кредит, ипотекалық қарызыңызды барын, сіз өзіңіз EGOV сайтта да жазып өтейін. EGOV.kz сайтында қаржы және экономика бөлімі бар. Сол сайтқа кірген кезде сол жерді басып, сіз бірінші кредиттік бюро. Біз бұны орысша ПКБ деп үйреніп қалғанбыз. Первое кредитное бюро деп жатамыз. Немесе қазақшалап бірінші кредиттік бюродан сіз тегін жылына бір рет ала аласыз. Егер де сіз жылына екінші мәрте алатын болсаңыз, бірінші кредиттік бюроға ақылы түрде 400 теңге төлеп, сіз өзіңіздің кредиттік тарихыңызды, осы уақытқа дейін қай банктің табалдырығын тоздырдыңыз, қай банк сізге отказ берді, қанша сізде өсімпұл, яғни пения бар, қанша күнге кешіктірдіңіз, просрочка бар, барлығын PDF форматта шамамен бір бар жоғы 15 минутта тегін алуға мүмкіндігіңіз бар. 15 минутта
тегін депті жазып өтін. Және де сол кестені алған кезде, сізде егер де осы уақытқа дейін ойыңызда болған қарыз, немесе жаңа айтқан пения, просрочкалар болған жағдайда, оның нақты сомасы көрсетіліп тұрады. Мысалға, егер сізге өсімпұл болатын болса, сіз кезінде 100 000 тенге қарыз алдыңыз делік, бірақ қандайда бір жағдаймен телефонды өшіріп тастадыңыз, мүмкін банкке сөйбетті ұмытып кеттіңіз. Сол кезде мынау ПКБ-ның қағазында сізде осындай кесте тұрады, сол кестеде көрсетіледі. Яғни 100 000 тенгеден шамамен сіз просрочка қанша жасадыңыз? 6 000 тенге дейінші, мысалға өсімпұл сіздің процентіңіз 6 000 тенгеге өсіп кетті делік. Және де сіз бұл 6 000 тенге өсімпұл неше күн банктің алдында кешіктірдіңіз? Мысалға тұруы мүмкін 20 күн. Мысалға, көрдіңіз бе, бұл әрине мысал ретінде. Ал егер де кімнің қандайда бір несие тарихы өте керемет болатын болса, идеальне дейтін болса, бұл жердің барлығы 0-0-0 болып тұрады. Сондықтан да несие тарихында нөлдеріңіз көп болсын деп айтқым келеді. Ал егер де, қараңыздар, сіз кезінде сол 100 000 теңгені алдыңыз, ал бізде, мен жаңа айттым, база бір, бүкіл банктерде база бір. Сіз ол екінші деңгейде бізде нарықта шамамен 20-ға жуық банк болатын болса, қай банкке барсаңызда сізді ЖСН номеріңіз арқылы көріп отырады. Мына кісінің осынша қарызы бар екен, сол кезде банк сізге несие беру, бермеу мәселесін өздерінің жүйесі, системасы осыған қарайды да, шешім, яғни кредит беру, бермеу мәселесін өздері қарастырады. Сонда қараңыздар, егер де бұлай болуы мүмкін, мысалы 20 күн емес, 10 күн, немесе 5 күн сізде бір ұмытып кеттіңіз, қандайда бір аптаның күндерін кейде шатастырып жатамыз мысалға, ондай жағдайда бір 5 күн, 10 күнге тағы да сізге кредит алуға мүмкіндігіңіз бар деген сөз. Ал енді кейбір адамдар бар, енді жағдайы мүмкін шынымен де төмендеп кетуі мүмкін, немесе бір ұялмайтын адамдар бар, сол кредит алып алады да 500 күн бойы. Мысалы, мына жерде мен өзім көргенімде бар, сол пения просрочканың күні 500 күн деп тұрған. Бұл дегеніміз 1,5 жылдан астам уақыт сіз алған қарызыңыз төлемей жүрсіз деген сөз. Банк алдында, былайша айтқанда, қарапайым тілмен айтқан кезде сіз қарыз аласыз, бірақ оны ұялмай жүре бересізді, бермей. Сонда бұл не істейді? Жүйеде көрім тұрады, мына кісі 500 күн қарыз төлемеген. Ал жүйе не істейді? Автомат түрде сізден шошып кетеді. Алатты бірден сізге отказ келеді. Көп жағдайда біз айтамыз, банк тарапынан маған отказ берді, себебін айтпады. Себебі сізде сонау, жаңағы айтқандай, бірінші кредиттік бюроның тарихында бұл нәрсе сақталып тұрады. Құрметті көрермендер, қайталап айтайын, egov.kz сайтына кіріп, сіздер дәл қазір осы нәрсені тегін алуға мүмкіндіктеріңіз бар. Кейде мынандай жағдай болады. Сіз мүлдем несие алмағансыз. Көрдіңіздер ғой, бірақ сіздің атыңыздан сіз білмейтін несиеде жазылып кетуі мүмкін. Әрине, бұл сіз өзіңізге сенімдісіз, ол банкке бармағансыз. Осыған байланысты сол ПКБ-ның, яғни бірінші кредиттік бюроында онлайн түрде сіз оны даулауға болады сот арқылы. Сіз онлайн өтінім тапсырасыз, бұның барлығы тегін. Онлайн өтінім тапсырған кезде, заявление тапсырған кезде өзіңіздің ПКБ бірінші кредиттік бюро несиеңізді орысша айтқанда прикреплять етесіз де, сөйтіп жібересіз, сәйкесінше жұмыс күннің ішінде қаралады, сізді ары қарай тексереді, сосын сот процесіне де шақыруы мүмкін, қалай болды, не болды. Егер де сіз осы сот арқылы өзіңіздің жаңағы ешқандай несие алмағаныңызды дәлелдеп шығатын болсаңыз, қайтадан сіздің ПКБ-ның базасы 0-0 болып обновление жасалына қалады. Сондықтан да қорқудың қажеті жоқ, өзіңіздің құқығыңызды қорғай жүріңіздер. Құрметті көрермен, бұл тақырыпты әрі қарайда жалғастыру үшін жаңа айттым, бізге заңгер қосылады. Бақытжан Мырза, Салиханұлы мен Skype арқылы байланысқа шығып отырмыз. Ассаламу алейкум, Бақытжан аға. Қалдарыңыз қалай? Жақсы, аман есен. Енді біз тікелей эфирде болғандықтан сізге бірден сауалымды қояйын. Несиені нақты қанша уақытқа дейін тоқтатуға болады? 3 ай ма, 6 ай ма, 1 жыл ма? Сіздер 1 айдан 6 айға дейін. Бұл жерде бір ғой, әр банкінің өзінің әр немесі бар. Ішкі инструкциясы болады. Бір банкі 3 айға дейін, бір банкі 4 айға дейін. Жалпы 6 айға дейін рұқсат беріледі тоқтатуға. Бір айдан 6 айға дейін рұқсат беріледі. Ал егер де мен сол екінші деңгейлі банкке барып олмаған бір айлық қана шегерім жасайтын болса, мен ары қарай оны ұлттық банкке барып даулауыма бола ма, маған 6 айға создырып берсін деп?
Әрине болат. Бірақ бұл жерде сіз не үшін тоқтатасыз? Қандай құжаттарыңыз бар? Егер тоқтатқан жағдайда сіз мысалы барып арыз жазсаған жеткіліксіз. Сіз мысалы қосымша жұмыстан шықпасаңыз, жаңағы справканың анықтама дейміз ғой, анықтамаңызды қосасыз, тағы бір жағдайлар болса, соны сұрайды банктің өздері. Соған қарап сізді шақырады. Сізді мысалы комиссия болады ол жерде. Сізді шақырады, айтады, біз сізге 2 ай береміз, 3 ай береміз деп. Сонда келісесіздер мысалы. Бірақ сияқы тоқтағанның өзі сияқы жүріп отырады. Түсінікті. Бақтан Мырза, қандай жағдайда жеңілдіктер беріледі? Мысалға, менің інім несиесі бар, бірақ ол отан алдындағы борышын қорғауға, әскерге бір жылға кетеді. Ол жұмыс істей ма, енді жұмыс істей алмайды ол жерде. Бұндай жағдайда қалай болады? Немесе әйелдер декретке кетіп жатады. Бұндай жағдайда шегерім бола ма? Енді мынаны қараңыз. Сіз мысалы банктен несие алған кезде келісім шартқа отырасыз ғой. Келісім шартта нақты жазылады. Ана қарасаңыз, пункт бір бөлімшесінде жазылып тұр. Осындай жағдайда бір айдан 6 айға дейін банк тоқтатылады деген. Ал мысалы бауырыңыз әскер кетсе, жаңа құжаттарын банкке тапсырады. Бірақ бір жылға дейін, екі жылға дейін созбайды. 6 ай, кемінде 6 айға дейін созады. Болды. 6 айдан егер 6 айдың ішінде мысалы ары қарай төлей алмайтын болса, банк және коллекторлық организация дейміз, соларға береді немесе сотқа береді. 6 айға дейін. Көрдіңіздер ғой, құрметті көрермендер. 6 айға дейін максимум, ол бір жыл емес. Ал енді мен жаңа қара тізім деген ұғымды өзім қарапайым тілмен барынша түсіндіріп жатырмын. Сол қара тізімнен қанша уақытта шығарылады? Жаңа көрсеттім ғой мен бірінші кредиттік бюроның іші бұзылып кеткен жағдайда, өсімпұл өсіп, бір қорқынышты сандар тұрған жағдайда ПКБ-ның базасы қанша уақытта жаңарады? Әлде жаңармай ма? Енді қараңыз. Қара тізім деген немен ол? Қара тізім деген мысалы біз айтып отырмыз ғой, банкте қара тізім болмайды. Банктің жаңа кредит организация болады. Жеке біз оны өзіміз шығарып алғанбыз, қара тізім. Жеке меншік организация бар. Соларға банкі тоже келісім шартта отырған, әрбір банк отырады келісім шартта. И жаңа мысалы сіз төлемедіңіз бе? 6 ай өтіп кетті, 1 жыл. Соларды списогын жаңағы қара тізімде соған береді организацияға. Сол жерде общий база деймін, жалпы база болады сол жерде. Мысалы айтады ғой, біз қазір базаны қараймыз, любой банкке барасыз ғой сіз мысалы. Народ алдыңызда басқа банкқа, олар айтады, біз қазір кредит қараймыз дейді, сол банктің сол базасына кіріп қарайды. Егер қара тізімге қалай шығуға болады? Қара тізімге шығу, сіз қарызыңызды төлесеңіз болды, автомат түрде шығарылады. Болды. Сіз ешкімге должен болмасаңыз, ол автомат түрде шығарылады. Түсінікті. Бақытжан Мырза, бізге хабарласқан көрерменіміз де бар екен. Атыраулық, яғни Атырау облысынан хабарласып тұр екен. Сауалы бар сияқты, тыңдап көрелік. Қайырлы кеш, сіз тікелей байланыстасыз. Саламатсыз ба? Саламатсыз. Сұрағым бар еді сіздерге. Қоя беріңіз. 2013-те алынған кредит бар еді. Жабылғанына уже 5 жыл жақын, 2016-та жабылды. Күйеуім жұмыстасын алып берген, иә. Енді біз осы жақында не алайық деп едік, баспанаға кет бағдарламасымен үй алайық деп едік. Бізге банктен үй бере ме екен, кредит бере ме екен ипотекаға? Бақытжан Мырза, енді бұл сұрақ тікелей маған да қатысты сияқты, мен енді жауап берейін. Сіздер кредитіңіздің барлығын төлеп тастадыңыздар, солай ғой? Иә, 2013-те алынған миллионға жетпейтін ақша. Түсінікті, бұл кредит барысында сол 5 жыл төлеп жүрген кезде мынау жаңағы айтқандай кешігулер болды ма кредиттен? Пения, просрочка дейтіндей? Иә, өзіміздің атымызға алған жоқ, біреудің атына алынғандықтан сол кісі төлейді деп сендік қой. Ол кісі төлеген жоқ, 2013-те алынды, 2016-да төленді. 2016-да ертерек төлеп бітіріп жаптық. Түсінікті, енді сіздер біреуге сеніп қалдыңыздар, сенген қойым сен болсаң дегендей, ол адам төлемей кетті, ақырында өздеріңіз төледіңіздер. Сіздер жаңаға мен бағдарламада айтқанымдай, egov.kz сайтына кіріп, ПКБ-ны жүктеп алсаңыз, онда міндетті түрде электронды цифрлы қолтаңбаңыз керек. Сөйтіп, ноутбук, компьютер арқылы жүктейсіздер, сол ПКБ-ның қағазын қараған кезде, жаңаға айтқандай, ол жерде міндетті түрде сіздің айтуыңыз бойынша
несе тарихы бұзылды сіздерді. Ол жерден шамамен тұрады, мысалы, 10 мың, 50 мың қарыз, 50 күн төлемеді, 30 күн төлемеді деген. Сәйкесінше баспана хит бағдарламасы бойынша кредиттік тарих өте қатты қаралады. Жаңа білесіздер, нарықта 8 банк береді, сол 8 банктың барлығында жүйе бір. Бұл мен енді салыстырмалы түрде айтатын болсақ, банк тарапынан сіздерге мақылдау өкінішке қарай берілмеу мүмкін, ықтималдылығы өте жоғары. Себебі сіздердің кредиттік тарихтарыңыз бұзылған деп мен өзімнің жауабымды бердім. Және де Бақытжан Мырза, сізге соңғы бір сауалымды қояйын. Уақытылы төленбеген несиелер коллекторға өтіп жатады. Ал коллектор борышкерді заң бойынша қаншалықты жиі мазалай алады? Енді қараңыз. Коллектор организация деген, мысалы, бізде жекеменшік. Мысалы, банкілер төлемеген жаңа борышкерді соларға коллекторға жаңағы үйім сатып алады. Қарызымен бірге сатып алады. Бұл сіз банкке қарыз емессіз, сіз тек коллекторға қарызсыз. Енді коллектордың жаңа мекеме елдер түсінбей, кейбірі түсінбейді. Олардың жаңа тәртібі бар. Сағат таңғы 9-дан кешкі 6-ға дейін ғана олар звондап, жаңағы сізден осы ақшаны қашан қайтарып беруіңізді сұрай алады. Олар қорқыта алмайды, қорқытуға заң жоқ. Жаңағыдай боқтау, қорқыту, бірде есіме атам, мен коллекторына жаңағы мекеме звондады, қорқытты деп. Егер қорқытатын жағдай болса, ұлттық банкке барып арыздануыңызға болады. Құрметті көрерменді көріңіз, қарызыңыз бар ма? Барынша одан қашпаңыз, төлеуге тырысыңыздар міндетті түрде. Бақытжанымызға уақыт бөліп сұхбат бергеніңіз үшін алғыс білдіреміз, жұмысыңызда табыс тілейміз. Көрермендер көкейіндегі сұрақтарға жауап берген заңгер Бақытжан Салиханұлы еді. Ал ең қарапайым кеңес, мүмкіндік болса несие алмаңыздар. Ал алған жағдайда оған жауапкершілікпен қараңыздар. Несие бойынша ай сайынғы төлем мен несие төленіп біткенше қаражатты қайдан алам деген ой несие қойғаннан кейін емес, оның алдында ойландыратын сұрақ болған абзал. Осы мәселе төңірегінде туындаған өзге де сауалдарыңыз болса, әлеуметтік желідегі баспанаға бағыт парақшамызға жазыңыздар. Біз барлық сұрақтарға келесі эфирлерде немесе Инстаграмдағы баспанаға бағыт парақшасында да жауап беруге тырысамыз. Ал дәл қазір арнамыздан алыстамаңыздар, себебі бізде шағын ғана жарнама. Проверим, сможете ли вы устоять перед отличным вкусом Фанта. Да ладно! 3 секунды? Ну, очень долго. Не-не-не-не-не. Еще -1. А кто сказал, что перед Фантом можно устоять? Еще больше веселья с Фанта. Попробуй улетный яблочный вкус новой Фанта Аборта. Остеохондроз, артрит, артроз, остеартроз. Куян бу мен ғумырқа ауруларын мұтыңыз. Норвегиялық хандра протектор ревматол сізге қозғалыс қуанышын сыйлайды. Ревматол ауруды басып, қабынуды жояды. Буын сұйықтығы мен шеміршектінен қалпына келтіреді. Ревматол күтуді ұнатпайды. Ол бірден әрекет етеді. Пиала Голд. Жүздеген шай түрлерін сұрыптап, біздің купажымызға ең жақсы шай жапырақтарын таңдадық. Тек Пиала Голдта әр қаптамада табиғи кесілген шай жапырағы сізге дәм байлығы мен түс қанықтығын сыйлайды. Тура отбасымыз жақсы көретіндей. Пиала – отбасының жылуы. Мобильді болу оңай. Барлық жерде Альфа Блэк картасымен бөліп төлеу. Иммунитетің 70% шектің саулығына байланысты. Ал қалғаны өзгерді. Жұмыс, жаттығулар, Активиямен бірге өзгер. Бұл жай йогурт емес. Дәмді де, табиғи Активияда миллиардтаған пробиотик бар. Олар астың қорытылуына көмектеседі. Активия – шектердің саулығы денсаулықтың кепілі. Ну, такую отчетность нельзя сдавать. Вы вообще читали все это? Угу. Тщательно проверяйте каждый документ. Понятно? Угу. А собака откуда? Ты же сама разрешила. Когда вас что-то волнует, вы можете терять связь с близкими. Магний B6 Санофи. Отбросьте лишнюю тревогу. Санофи, Франция.
Біз бағдарламамызды одан әр жалғастырамыз. Халықтан сауал бөлімінде оқырмандарымыздан келген сауалдарды топтастырып, оларға жауап беруге тырысатынымызды сіздер жақсы білесіздер. Клара 70 есімді логин, яғни желі қолданушысы, жалғыз басты зейнеткермін, бала шағам шетелге көшіп кеткен, маған әлеуметтік қызметкерлер келіп, көмектесе алама деп жазса, ал Сағыныш есімді көрерменіміз, балам екінші топ мүгедегі, өзім жұмыс істеймін, әлеуметтік қызметкер күніне қанша сағат қызмет алады деген сауал жолдапты. Сонымен әлеуметтік қызметкерлер дегеніміз кім? Олар немен айналысады? Халықтың әлсіз топтарына көмектесіп, науқас адамның қоғамға қайта бейімделуіне жағдай жасайтын қызметкерлер әлеуметтік жұмыс мамандары деп аталады. Егер шетелдік азамат елімізге келген соң оқыста ақыл есін жоғалтса, олардың құжаттарын жасатып, еліне қайтаруға да әлеуметтік қызметкер атсалысады. Нақтырақ айтсақ, олар психоневрологиялық ауытқуы бар балалармен, жасөспірімдермен, мүмкіндігі шектеулі балалармен, жалғыз басты қарттар және де бірінші, екінші топтағы мүмкіндігі шектеулі жандармен тікелей жұмыс істейді. Әлеуметтік қызметкерлер әкімшілік жанынан құрылған әлеуметтік қызмет орталықтарында, ауруханада, мемлекеттік мекемелерде, психиатрияларда, маскүнемдік пен есірткі тәуелді оңалту орталықтарында да және де жоғарғы оқу орындарында оқытушы болып қызмет атқарады. Олардың мемлекет тапсырысы бойынша атқаратын арнайы әлеуметтік қызмет стандарты бар. Әлеуметтік қызметкердің бір күнімен әріптесіміз Райхан Балтабай танысып келген екен. Экранға зер салайық. Елорда тұрғыны Ардақ Мағауқызы 23 жылдан бері әлеуметтік қызметкер жұмысының қыр-сырын әбден меңгеріп келеді. Соңғы 7 жылда Нұрсұлтан қаласы әкімдігіне қарасты әлеуметтік көмек көрсету орталығында қызмет етеді. Мұндағы қарияларға түрлі әлеуметтік медициналық көмек көрсетіп, тұрмыстық шаруаларына да қолғабыс болады. Қарт кісілерге көмек көрсетіп, кесте бойынша көмек көрсетеміз. Жетісіне екі реттен үйге азық-түліктерін әкеп жеткізіп береміз. Өздерінің дәрігерлерінің нұсқалары мен дәрі-дәрмектерін әкеп жеткізіп береміз. Ардақ Мағауқызының атқарған жұмысы үшін қарт кісілер үнемі алғысын айтып, батасын береді. Етене жақын араласқан соң бір-біріне бауыр басып, келесі кездескенше асығады екен. Психологически көмек көрсетеміз, әңгімеге тартамыз. Сонда бұл кісілердің көңілдері өздері көтеріліп, сөйтіп қалады. Келгенде влажный уборка жасайды, үйімнің ішін тазартып, мына полымды бәрін сүртіп береді, шаңдарымды сүртеді. Нұрсұлтан қаласы бойынша әлеуметтік көмек көрсететін 1400-ден аса қызметкер бар. Олардың басты мақсаты жалғыз басты қарттарға, мүмкіндігі шектеулі балаларға және әлеуметтік көмекке зәру жандарға жан жақты қолдау көрсету. Өздеріңіз көргендей, бұл жұмыс үлкен жауапкершілік талап етеді. Мүмкіндігі шектеулі балалармен жұмыс істейтін әлеуметтік қызметкерлер баланың отбасына аптасына екі рет барып, стандартпен бекітілген 8 түрлі қызмет көрсетеді. Олар әлеуметтік тұрмыстық, әлеуметтік психологиялық, әлеуметтік медициналық, әлеуметтік мәдени, әлеуметтік экономикалық, әлеуметтік құқықтық, әлеуметтік еңбек және әлеуметтік педагогикалық. Әлеуметтік тұрмыстық дегенімізге бір ғана мысал келтірейін: балаларды тамақтануға үйрету, оны тамақтандыру емес, яғни сол әдетті қалыптастыруға бейімдейді. Ал әлеуметтік медициналық қызмет түріне баланы ауруханаға алып бару, керек медициналық анықтамаларын алуына көмектесу, анализ тапсыруын ұйымдастыру және қажет жағдайда бассейнге, ипподромға апару қызметтері жатады. 15 жастан асқан балаларға әлеуметтік еңбек қызметі көрсетіледі. Ол бойынша егер баланың ақыл-есі сау болса, болашақ кәсібіне дайындайды. Жалғызбасты егде кісілерге көмек көрсететін мамандар олардың үйіне аптасына екі рет құрғақ және дымқыл тазалық жүргізеді. Дүкеннен қажет азық-түліктерін әкелу, коммуналдық қызмет ақысын төлеу, газет журнал жеткізу секілді көмек көрсетеді. 1 қаңтардан бастап мемлекеттік ұйымдардағы 38 500-нан аса әлеуметтік қызметкердің жалақысы өсті. Ол үшін республикалық бюджеттен алдағы 3 жылда шамамен 95 миллиард теңге бөлінеді деп жоспарланған. Яғни жалақы мөлшері 2021 жылы биыл 1,5 есеге, алдағы жылы 1,5
100-ден 75 есеге, ал 2023 жылы 2 есеге өсет деген сөз. Құрметті көрермен, бүгінге айтарымыз осы баспанаға бағыт бағдарламасын көруді ұмытпаңыздар. Сұрақтарыңыз болса, біздің редакцияға хабарласыңыз. Ал келесі бағдарламада құрылысы енді аяқталған жаңа үйлерден пәтерді қалай таңдау керектігі жөнінде кеңестерімізбен бөлісеміз. Сонымен қатар, тілсіз жаудың бірі өрттен сақтану шараларында тоқталамыз. Ендеше келесі бағдарламада, яғни дүйсенбі күні баспанаға бағыт бағдарламасында жүздескенше, баспанаға бағыт беру бізден, әрекет ету сізден. Үйлі болайық, күйлі болайық.